Павлодар облысында белгісіз заттан уланған 7 адамның барлығы қайтыс болды. Қазір бізбен аймақтағы меншікті тілшіміз тікелей байланысқа шықты. Болат, қайырлы күн. Қаза болғандардың неден уланғаны анықталды ма? Дархан, қайырлы таң. 7 адамның неден көз жұмғаны әлі белгісіз. Бейресми мәліметке қарағанда қайтыс болғандардың бірінің үйінде гербицидтен босаған канистр болған. Соған спирт құйып ішкен деген жорамал бар. Ал ресми мәліметке қарағанда олардың бәрі белгісіз сұйықтықты ішіп содан уланған. Бұның нақты жауабы сот медициналық сараптамасынан кейін белгілі болады. Естеріңізге сала кетейін, мамырдың 28-і күні 3 адам үйінде, тағы 2-і Ертіс аудандық ауруханасында қайтыс болды. Облыс орталығына авиациялық ұшақпен жеткізілген 2 азамат сол күйінше ес жия алмай жансақтау бөлімінде бақилық болды. Осы оқиғадан кейін полиция аудандағы спирттік ішімдік сататын барлық дүкендерді тексеріп жатыр. Қылмыстық іс қозғалды. Облыстық денсаулық сақтау басқармасы бүгін тұсауға баспасөз мәслихатын өткізуді жоспарлап отыр. Тың ақпараттар шықса, алдағы хабарларымызда жеткізетін боламын. Дархан. Рахмет, Болат. Жаңалық күтеміз. Елордада 2 бала суға батып кетті. Іздеу жұмыстарына кіріскен төтенше жағдай департаментінің мамандары су жағасынан киімдерін тауып алған. Кейін құтқарушылар су ішінен 2 баланың денесін алып шықты. Оқиға кеше түскі уақытта болған. Балалар шомылуға тыйым салынған жерге түскен, құтқару қызметінің мамандары әсіресе жазғы уақытта қауіпсіздік ережесін сақтап, балаларды қараусыз қалдырмаған жөн дейді. Елордада тек 3 орында шомылуға рұқсат етілген, олар орталық саябақ, Трипескаря және Столичный двор демалыс аймағы. Батыс Қазақстан облысында 15 жастағы ер бала суға батып кетті. Оқиға Ақжайық ауданы Алмалы ауылында болған. Жасөспірім ауылдан 3 шақырым жердегі Жайық өзеніне шомылуға барған. Бірақ тыйым салынған жерде суға түскен. Құтқарушылар сол күні кеш батқанша баланы іздеген. Өкінішке қарай марқұмның денесі тек таңғы сағат 7-де оқиға болған жерден 50 метр қашықта табылған. Бұл биыл бірінші рет болып отырған оқиға. Былтыр аймақта 24 адам суға кеткен, оның 8-і балалар. Конституцияға өзгерістердің енгізілуі жаңа Қазақстанның тарихындағы елеулі оқиға. Бұл әділетті Қазақстанды құрудың алғы шарты. Сондай-ақ халыққа тең мүмкіндік жасаудың жолы деді ұлттық арнаның жаңа Қазақстан бағдарламасында сауалдарға жауап берген сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев. Ата заңға жердің иесі халық деген норманың енгізілуі бұл тарихи, рухани және идеологиялық маңызды оқиға деді сенат төрағасы. Табиғи ресурстардың иесі халық, халыққа тиесілі деген сөз, бұл осы табиғи ресурстардың игілігін халық көру керек дегенді де анықтайды. Ол қалай болады, қандай формада болады, игілігін қалай халық көреді. Бұл енді ары қарай ақылдасатын және талқылайтын мәселе. Алдағы референдумда халық дауысы шешуші рөл атқарады. Сондықтан елорда студенттері әсіресе жастарды референдумға қатысуға шақырды. Еліміздің ертеңі жас азамат ретінде мен өз дауысымды беремін. Өйткені референдумның бізге берері өте көп. Біз жаңа бастамалармен үлкен нәтижелер күтеміз. Менің естуім бойынша 33 бапқа түзетулер енгізілуде екен. Оның ішіндегі құлаққа жағымды естілгені еліміз басқарудың супер президенттік үлгісінен бас тартады екен. Бұл жағдайда парламенттің рөлі артады деген сөз. Біздің сөзімізді елеп ескеріп жатса, әрине біз сайлауға қатысамыз. Италиядағы қазақстандықтар референдумға белсене қатысуға ниетті. Осы елде оқып, жұмыс бабымен уақытша тұрып жатқандар, іссапарда, саяхатта жүргендер 5-ші маусымда Римдегі Қазақстан елшілігіне барып дауыс бере алады. Елшілік жанынан құрылған сайлау учаскесінің мүшелері консулдық есепте тұрған Қазақстан азаматтарына қоңырау шалып, референдумға қатысты түсіндіру жұмыстарын жүргізуде. Елдің ертеңін ойлайтын азаматтарымыз жалпы халықтық референдумға қатысып, өз дауыстарын беріп, жаңа Қазақстанның құрылуына үлестерін қосатыны сөзсіз. Өйткені бұл елдігімізді, бірлігімізді, болашағымызды айқындайтын үлкен шара. Қазіргі таңда біздің сайлау учаскесінде 118 азамат дауыс береді деп күтілуде.
Әлем жаңалықтарымен жалғастырайық. Украина президенті Владимир Зеленский Харков облысына барып, жергілікті шенеуніктермен және әскерилермен кездесті. Бұл оның Ресей басып кіргелі Киев облысынан басқа өңірге барған алғашқы сапары. Кейін Зеленский Харков облысының қауіпсіздік қызметінің басшысы орнынан кететінін және кергелетінін мәлімдеді. Айта кетсек, Ресей әскері облыстың 1/3 бөлігін басып алды. Украина президенті өңірді толықтай азат ететінін мәлімдеді. Тағы бір сөзінде Зеленский Северодонецк қаласында барлық маңызды инфрақұрылым қираған айтты. Тұрғын үйлердің 90% жермен жексен болған. Байланыс жоқ. Қазір қала үшін кескілескен шайқас жүріп жатыр. Ал Бразилияның солтүстік шығысында нөсер жауын кезінде 44 адам қаза тапты. Құрбандардың көбі Ресифи қаласының тұрғындары, 56 адам із-түссіз жоғалып кеткен. Тағы ондағаны жараланды, 4000-ға жуық бразилиялық үйсіз қалған. Жауын жұма және сенбі күндері толашы жауып, соңы алапат тасқын құласты. Айта кетері, былтыр Бразилия қуаңшылықтан зардап шеккен еді. Жалғастырайық, Алматы Хургада бағытына қатынайтын ұшақ кешігіп, кесірінен 187 жолаушы әуе рейсін 10 сағат күтуге мәжбүр болды. Шағымданушылардың сөзінше жолаушылардың тіркеу баяу жүргізіліп, ұшу уақыты әр 2 сағат сайын кейінге шегеріліп отырған, жолынан кешіккен жұрт компания өкілдерінен бір күннің ақшасын өтеп беруін талап етті. Скат компаниясының хабарлауынша ұшақтан техникалық ақау шыққан, қалпына келтіру жұмыстары үшін қосымша уақыт қажет болған. Рейстен кешіккендерге бір тәуліктің ақшасын қайтару үшін турфирмаға жүгінуге кеңес берілді. Шығыс Қазақстан облысы Зайсан ауданында жергілікті тұрғындар ежелгі сақ қорғандарын тонап жүргендерді қолға түсірді. Ауыл азаматтарының пайымдауынша олар шілікті маңында алтын адам табылған қорымдарды рұқсатсыз қазған. Ұсталғандардың көліктерінде жер қазатын құралдар мен металл іздейтін құрылғылар табылған. Арасында сол маңда тұратын Өскемен қаласынан келгендер де бар. Соңғы 1-2 жылда темір дәуіріндегі қорғандардың денін белгісіз біреулердің аяусыз қопарып кетіп жүрген Нағжар ауылының тұрғындары да байқаған. Қаскөйлер көне зираттарды ашып, табыт ағаштары мен адам сүйектеріне дейін сыртқа шашып тастаған. Өте өкінішті. Енді мен ойымша сол мемлекеттің қамқорлығына осы жерлер алынып қорымдар. Соң кейін археологтар қазба жұмыстарын жүргізген дұрыс болды. Мысалы, жергілікті халықтар мынандай қазу мүмкін емес енді. Е, байлық іздеп сол алтын іздегендер ғой. Ішкі істер министрлігі балалар жылы қарсаңында бүлдіршіндерге арнап мерекелік шара ұйымдастырды. Министрлік алаңына 300-ден астам бала жиналды. Олар осы органға қарасты қызметкерлер мен полицейлердің балалары. Мерекелік жиында ішкі істер министрі Марат Ахметжанов балаларды құттықтап тілегін білдірді. Сондай-ақ Стамбулда кикбоксингтен өткен әлем кубогында топ жарған жасөспірімдерді марапаттады. Спорттық шаралар ұйымдастырылып, балалар арнайы техникалар мен қару-жарақтардың көрмесін тамашалады. Маған бүгін күн ұнады, министр келді, сурет салдық, сарбаздардың соғын көрдік, қару-жарақ, машиналардың бәрін көрдік. Бүгін концерт болды, біз машиналарды көрдік, және де полицияларды қолданатын қару-жарақтарды көрдік. Шоу қойылымдар қойылып жатыр, маған бәрі ұнап жатыр. Балалардың қауіпсіздігі басты назарда болуға тиіс. Сол себепті олар жиі жүретін жерлерге бақылау күшейеді. Білім ошақтарында да бейне бақылау камерасымен 100% қамту керек. Ішкі істер министрі балалардың қауіпсіздігі үшін аянбай еңбек ететінін айтты. Қоғамның қауіпсіздігі дұрыс болса, баланың да қауіпсіздігі дұрыс болады деп ойлаймын. Бүкіл енді мынау цифрлық жүйе бойынша осы балалар жүретін жерлерді бәрін осы цифрландыр арқылы, бейнеу бақылау арқылы қарап отыруға мүмкіндік бар бүгін. Құрметті көрермен, әзірге айтарымыз осы. Біздің жаңалықтарымызды Telegram каналымыздан оқи аласыздар. Ұлттық арнамен байланыста болыңыздар.